Сабақ өзіңе қалай, ұнады ма? Өзің жоспарлап келгендей, әріптестермен қарым қатынасың сол жағынан қандай, өзіңде бір өзгеріс байқадың осы бірінші коучинг сабағынан? Негізі мына Қосымша. Жоспарды екеуміз бірге отырып жақсы құрдық деп ойлаймын жоспарды. Бірақ менде оқушыларға сабақ өткенмен, мұғалімдерге жаңағы әдіс тәсілді үйреткен екеуінің жаңағы айырмашылық жерінен көп екен. Бәрібір мұғалімдердің алдында өзіңді еркін ұстай алмайды екенсің, қысылады екенсің. Соған қарап жаңағы біздің мақсатымызға жете алдық деп ойлаймын. Оған қарамай бірге отырып сабақ жақсы өтті деп ойлаймын өзім. Өзің. Бірақ өзім өз өзімді бірақ ішінен еркін сезіне алмадым. Сол саған кедергі болып тұр, еркін сезіну, еркін сезіну.